Бүгін таңғы сағат 8-де шамасында Адырбеков көшесінің бойында Нұрсат шағын ауданындағы емхананың маңында жас баланы ВАЗ-2104 автокөлігі қағып кетеді. Алған дене жарақат салдарынан оқиға орнында студент қаза болды. Соққының соншалықты қатты болғаны көліктің алдыңғы сол жақ қанатының майысқанынан ақ көруге болады. Айта өтейік, жаяу жүргінші өтетін жолақ мұнда жоқ. Қазір анықтау бөлімінің тергеушілері мән-жайды тексеріп жатыр. Түнгі сағат 1:30-дар шамасында Забадам елді мекенінде ірі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда Кия және шағын КамАЗ автокөлігі соқтығысады. Жүк көліктің үстінде Мерседес автокөлігі болған. Соққыдан көліктер аударылып кетеді. Кия маркалы автокөлігінің жүргізушісі ауыр дене жарақатын алған. Оқиға басына келген дәрігерлер Кия автокөлігінің жүргізушісін жедел түрде ауруханаға кетті. Жүк көлігінің жүргізушісінің айтуынша, оның автокөлігі бұзылып жолдың бойында тұрған. Біз мына жерден машинаны сүйреп келе жатқанбыз. Фирманың патриотымен. Мына жерге келген кезде бозы бітіп қалды. Тормоз жүрмей қалды машина. Маневр жасап, мына мерс тұрған жерге шығып қойғанбыз машина. Ана мерс тартамай қалды патриот. Сол мен ана базадан барып шланга кеп КамАЗға кеп качаттан кетіп қалады. Мына тұраш тұрс болсын қайтадан артқа қайтып кешім болсын деп ойлады. Ал анау замдиректор басында тұрған тоқта тоқта деген ана машина сол үйді қашып өлдеп жаңа аяғын ауырып тұр. Сол үйді мына машина былай тұрған машина айналып жүр. Ана мерс мына үстінде бір жол. Көліктерге айтарлықтай материалдық шығын келген, жол апатына шығу тобы мән-жайдың ақ-қарасын анықтауға кірісті. Ордабасы аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері мал ұрлығын кәсіп еткен үш азаматты құрықтады. Олар аңшы мылтығы мен жайылымда жүрген малды атып құлатып, содан сойып Шымкентке өткізіп отырған. Ордабасы ауданының бүгін елді мекенінің бір сиыр ұрладық. Сөйтіп ана жеттім, сойып саттық. Қай жерге саттыңдар? Шымкентке. Жайылымда жүрген жерін ұстап. Ұстап алып па или атып па? Ұстап алып па, атып па. Мылтық кімдікі еді? Мылтық менікі. Қанша тар? 5 тар. Кім атушы еді малды? Мен. Ұсталғандар қазір жасағандарын толығымен мойындап отыр. Олардан қару және ВАЗ автокөлігі тәркіленген. Тәртіп сақшыларының айтуынша, қазірдің өзінде күдіктілер 10 фактіге қатыстылығы дәлелденген. Ордабасы аудандық тұрғындарынан құралған үш адамнан құралған қылмыстық топ құрықталып, оларға қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188 бабының бірінші және екінші бөлімі бірінші үшінші тармақтарымен қылмыстық іс қозғалып. Барымташылардың басқа да қылмыстарға қатысы бар жоғы қазір тексеріліп жатыр. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда.